Жұлдыз жорамал. Армысыз, тыңдарман! Назарларыңызға бүгін 25 қарашаға арналған жұлдыз жорамалын ұсынамыз. Тоқты. Бүгінгі таңда отбасылық қатынастардағы проблемалар болуы мүмкін. Қыңырлық пен дөрекілік танытпаңыз, жақын адамдарыңызды ренжітуіңіз мүмкін. Торпақ. Сіздің қаржылық жағдайыңыз айтарлықтай жақсаруы мүмкін, бірақ сіз ақылсыз тәуекел етпеуіңіз керек. Абайсыздық сіз үшін емес. Ақша күтпеген жерден, сіздің жұмысыңызға тікелей қатысы жоқ адамдардан келеді. Жұмысыңызға қанағаттанбасаңыз, көп созбағаныңыз дұрыс. Егіздер. Жаңа нәрселерді жоспарлауға қолайлы күн. Абайсыздық пен жеңілтектік сізбен қатал әзіл ойната алады. Басқалармен қарым қатынас кезінде ұстамдылық пен әдептілік танытыңыз. Шаян. Қажет емес тәуекелге бармаңыз және бизнес жасамаңыз, бұл сізге арналмаған. Өз жұмысыңызға қанағаттанбасаңыз да, кетуге асықпаңыз. Сізге ұнайтын және сізге ақша әкелетін жұмыс табу қиын екенін ойлаңыз. Шыдамды болыңыз, сәттілік өз уақытысымен келеді. Арыстан. Бүгін адамгершілік мәселелеріне назар аударатын күндердің бірі. Уақыт бәрін өз орнына қояды. Шығармашыл және жоғары рухани адамдар өздерінің таланттарын тиімді түрде көрсете алады және жоспарларын тиімді пайдаланады. Бикеш. Күннің бірінші жартысында сізді сәттілік күтеді. Күштеріңіз бен мүмкіндіктеріңізді асыра бағаламаңыз, олар өлшеусіз емес. Көре алмаушы адам сізді басып озуға тырысады. Өзіңіздің туа біткен тектілігіңізді көрсетіңіз және кек алу азғыруларына қарсы тұрыңыз. Таразы. Бүгін жасаған кез келген ісіңіз жүзеге асырылуы мүмкін. Сіздің жартыңыз сізді мақтан тұтады, өйткені сіздей талантты адамның жанында жүргені өте жағымды. Өмір әкелетін нәрседен ләззат алуға үйреніңіз. Сары шаян. Барлық жағынан өте қолайсыз күн. Жалған ақпараттарға сенбеңіз. Дұшпандар мен күншілдер шабуылдауы ықтимал. Мүмкін болса, түстен кейін табиғат аясында болыңыз. Бұл сізді стресс пен мазасыздықтан арылтады. Мерген. Жұлдыздардың орналасуы қаржылық жағдайыңызды жақсартуға қолайлы күн. Сондықтан кез келген кәсіпте ең алдымен пайда туралы ойлаңыз. Бүгін сіз жұмыстағы кез келген, тіпті ең қиын тапсырманы шеше аласыз, бірақ жеке қарым қатынаста қайғы мен көз жасы болуы мүмкін. Тау ешкі. Кез келген іскерлікке, есептеулерге және көрегендікке тән практикалық көзқарасты көрсетсеңіз, сіздің ісіңіз нақты нәтиже береді. Осы күні басталған іс сәтті аяқталады. Су құйғыш. Ауыр дене еңбегі ұсынылмайды. Даулардан, өткір пікірталастардан аулақ болыңыз. Сөздеріңізді қадағалаңыз. Батыл және ерекше шешімдер жинақталған проблемалар шеңберінен өтуіңіз мүмкін. Балықтар. Бұл күн сүйіспеншілік пен түсінушілікке қолайлы. Сіз басқаларға көмектесуден бас тарта алмайсыз. Арманындағы мамандықты тапқан балықтар бақытты болады. 25 қарашаға арналған жұлдыз жорамалымыз осындай. Жұлдыздарыңыз жарық болсын! Жұлдыз жорамал.